Кіре беріңдер. Режим работа дейді. Біз баняға баратырмыз. Қазір айтам, қандай баняға. Шестиместный кабина баня. Қазір көресіңдер. Астана хан шатыр. Пробка. Здесь магазин. Кірген кезде нақты шапкілер алсам болады сразу ішеді. Машалка. Қашан келесіз? Время. Бесплатная реклама. Массаждар. Al. 2 saat. 1 saat kaldı. 10'da değil. 10 kalganda çıkarabilir. Вот сауна. Час 6 тысяч после обеда. Вот на 6 человек алды адамға. Вот сразу слева туалет. Раковина. Фен. Вот это, смотри, бассейн. Душ. Здесь можно сесть. Да? Не этот. Все, мы вышли. Шықтық, керемет. Кошта барды! Кошта болды! Значит, так, ну, смотрите. Өте жақсы болды. Качеля.